Assalamu alaikum, hürmetli körermendir. Birinci Karaganda arnasının eferinde jañalıklar toptaması. Studiyada Arman Kenjebek. Bugün habarımızdan köretindiriniz. Karaganda oblısında tasqın suudun ekinşi tolkını boluu mümkün. Tötinşi jadaylar kizmetkerleri kanday audandardı su basu kaupu joğarı dengeyge jatıksadı. Uzakta endi su özender var, janağı bekettere var, su arnaları var. 2 жасар қызын қасақана далаға тастап үсітіп, кейін өлі денені пешке жағып жіберген ерлі зайыптылардың ісіне қатысты сот процесі басталды. Алғашқы отырыста қаталған оқиғаларға байланысты адам жаны түршігетін деректер жария етілді. Қарағандыда кешенді медициналық орталық салынбақ. Бұл туралы аймақ басшысы Ерлан Қошановтың жаңадан іске қосылып жатқан нейро оңалту және қан тапсыру орталықтарына сапары барысында айтылды. Өңіріміздегі өзекті жаңалықтардан бастайық. Қарағанды өңірінде су басу қаупі күшейіп келеді. Мұндағы 6 аудан қар әлі күнге дейін ерімегендіктен судың астында қалуы әбден мүмкін. Тіпті 9 үйін қызыл су шайған Қарқаралы ауданының өзінде су тасқынының екінші толқыны басталады деген болжам бар. Әріптесім Мейрамгүл Салқынбаева толығырақ. Әлде дайындалып отырмыз. Мен үйдің артынан терезеден көрмейсің судың қан. Үйлерін тасқын су шайған Жансагимовтар отбасы баспанаға оралғанымен заттарымыз әлі буулы тұр дейді. Өйткені кез келген уақытта су тасқынының екінші толқыны басталама деп қорқады. Қар еріп жаңбыр жауса ауыл шетіндегі бұл үйге Қопа өзенінен жайылатын су тағы кіруі мүмкін. Сөзінше осыдан 4 күн бұрын кенеттен келген судан ұсақ малдары қырылып, дүние мүлкі де бөлініпті. Көз жасы жұмғанша судың екпіні деген өте қатты болды. Енді шынын айтқан кезде бір жарты метрдей биіктікте келді ғой судың толқыны. Бір түннің ішінде 9 үйді басып үлгерген Қопа өзені 4 бірдей ауылға қауіп төндіріп тұр. Дәл қазір екпіні қатты су 30 шақырым жердегі Жыланды елді мекеніне дейін жеткен. Ал егер күн күрт жылса, 1300 халық тасқын судан зардап шегуі мүмкін. Өзен суы әрі қарай жайылмасын деп аудан басшылары мен төтенше жағдайлар қызметкерлері судың деңгейін бақылаумен әлек. Ал әкім қаралар баспаналарға кірген судың деңгейін нақты айта алмаймыз деп қалды, себебі су шайған үйлерге өздері бармаған екен. Үйге су кірді. Су кіргенде судың деңгейі 10-15 сантиметрден жоғары болған жоқ деп айтты, өзім барып көрген жоқпын. Зеден белден су кірген үй жоқ. Ал Қарқаралыдан басқа топан су өңірдегі тағы 5 ауданға келуі мүмкін. Төтенше жағдайлар қызметкерлері су тасқынын орташа және биік деңгейге бөліп отыр. Мәселен, су аз келеді деген орташа деңгейге Ұлытау мен Ақтоғайды жатқызады. Ал Бұхар, Жырау, Қарқаралы, Шет, Асакаров пен Нұра аудандарында су басу қаупі жоғары. Бұл жақта енді су өзендер бар, жаңағы бекеттер бар, су арналары бар. Сонымен мына таулардың сулары келеді. Сосын bunu biriktirip hesaplaymız. Endi osı 2 gün burun vertolyotpen osı avdandarın bärin üstünden uşıp qardın qanşa barın bärin qarap çıktık. Öte Şet avdanında qar hali köp dep sanawğa bolat. Ал бүгінде тасқын суға кеткен 9 үйдің екеуі аса зардап шеккен, мал шығыны да жоқ емес. Қазір оның нақты көлемін анықтау үшін арнайы комиссия құрылыпты. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал осы Қопа өзеніне батып кеткен екі ағайынды әлі табылған жоқ. 1977 және 1980 жылғы қос азамат осындан 4 күн бұрын мал іздеп шыққан еді. Нүркен ауылының екі бірдей тұрғыны жоғалып кеткен малдарын таңғы сағат 10-ның шамасында іздеуге шыққан. Қопа өзені бойымен өтіп бара жатқан азаматтардың бірінің жылқысы мұзға тайып кеткен. Ағасының батып бара жатқанын көрген екінші жігіт көмектесемін деп өзі де батып кеткен екен. 4 күннен бері тыным таппаған төтенше жағдайлар қызметкерлері өзенді толықтай тінтіп шыққан. Іздеу жұмыстарына барлығы 52 адам мен сүңгуірлер жұмылдырылған. Бірақ әзірге нәтиже жоқ. Енді құтқарушылар жоғалып кеткен екі ағайындылардың жақындары рұқсат берсе, құтқарушылардың мұздарды жаруы әбден ықтимал. Сейчас же не знаем, где труп лежит, как лежит. Пробно сейчас взорвите, другом выше где-нибудь лед. Пробно одно. А потом посмотрите, как она повела себя. Қыс
ортасында 2 жасар қызын далаға тастап үсітіп, кейін өлі денені пешке жағып жіберген қаныпезер ана мен оның азаматтық некедегі күйеуіне қатысты сот отырысы басталды. Осыдан 1,5 жыл бұрын болған жан түршігерлік қылмысты жасаған ерлі зайыптылар сотының алғашқы тыңдалымында күдіктілер мен куәгерлерден жауап алынды. Аталған іс бойынша күдіктілерге конституцияның адам өлтіру, қылмыс жасыру және ұрлық баптары бойынша айып тағылып отыр. Алдын ала тергеу шараларының нәтижесі бойынша баланы күйеуі өлтіріп, әйел оның қылмысын жасырған 34 жастағы Владимир Зеленый алғашқы сот отырысында жасаған қылмыстарын бүге-шігесіне дейін айтып берді. Бірақ күдікті бүлдіршінді далаға тастаған мен емес әйелім деп тағылған айыптан жалтарып отыр. 2 февраля мы покинули Ардабиль. Ақпанның 2-сі күні біз Ағадырда қыстақтан Қарағандыға келдік. Күн боран болғандықтан біз балаларды алып саяжайға қонамыз деп шештік. Кешке таман Евелинаны, әйелім Данилды көтеріп саяжайға қарай шықтық. Қолымда ауыр сумкалар болғандықтан Ильяна ұлымды маған беріп, қызды кезекпен көтерейік деді. Мен ұлымды арқалап, артыма қарамай саяжайға қарай жүре бердім. Тек үйге келген соң ғана Евелинаның жоқ екенін байқадым. Әйелім оны далаға тастап кетіпті. Владимирдің сөзінше саяжайға жеткен соң ол әйелін далаға қалған баланы алып кел деп жұмсаған, бірақ күннің борандығын сылтауратқан Ильяна қызына келуден бас тартыпты. Олар саяжайға түнеп шыққан соң ертесіне түк болмағандай үсіп қалған бүлдіршіннің денесін әкеліп 5 сағат бойы күлге айналғанша пешке жаққандығын айтады. После этого я у них написал, что теперь делать. Денені әкелген соң әйеліме не істейміз? Қар қалың, денені көме алмайтынымызды айттым. Мен түрмеге отырғым келмейді деді. Ендеше жағудан басқа амал жоқ дедім. Сөйтіп өзара ақылдасып пешке жағып жердік. Осылайша сот процесінде Владимир Зеленыйдың берген жауаптары тергеу материалдарында көрсетілген мәліметтерге қарама-қайшы болып шықты. Сотталушы, яғни Евелинаның туған анасы Ильяна Драган тергеу барысында азаматтық күйеуінің бүлдіршінді үстіне секіріп өлтіргенін айтқан. Келесі күні ол баланы саяжайдағы үйге әкеліп, туу туралы куәлігімен бірге пешке салып жіберген. Сондай ақ бұл сот отырысы барысында бірқатар куәгерлерден де жауап алынды. Сұмдық оқиғаны бірінші болып білген сотталушылардың ортақ таныстары да өгей әкенің шынымен де 2 жасар Евелинаны жақтырмағандығын растап отыр. Ильяна сказала, что отдала ее. Ильяна Драган бұл қылмысы туралы маған айтты. Баланы күйеу өлтіріп, маған көрсетпей өлтіріп жіберді. Содан кейін аузыңнан шығарсаң, көресіні көрсетем деп күйеуім қорқытты деді. Оның Ильяна мен қызын үнемі сабайтынын мен де көргенмін. Тіпті бірде баланың қабырғасында сындырып қойған. Бұл қылмысқа байланысты сот сәл жалғасатын болады. Алдағы отырыста баланың анасы Елена Драганның жауап алынатын болады. Айта кетейік, күдіктілердің Евелинадан бөлек ортақ ұлдары бар. Қазір ол балалар үйінде тәрбиеленіп жатыр. Ал туған баламның өліміне кінәм жоқ деп ақталған әйел қылмысты жасырған үшін 10 жылға бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Айта кетейік, ерлі зайыптылар бұрын да адам өлтіріп түрмеге отырып шыққан екен. Жанайдар Майкен, Исламбек Оспанов, Тастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Ғаламтор желісінде жіпке байланған сыған баласының қайыр сұрап жүрген суреті тарап, көпшілік арасында қызу талқыға түсті. Суреттен баланың бағанға байланғанын анық көруге болады. Авторының түсіндіруінше, фото базар маңында жасалған. Қайыр сұрап жүрген бүлдіршіндердің тағдыры полиция қызметкерлерінің де алаңдаушылығын тудырды. Шенділер рейд жүргізіп, кәмелетке толмаған 4 баланы ұстап алған. Ұсталғандардың ішінде Инстаграм желісінде жұлдыз болып кеткен бүлдіршін де бар екен. Инстаграм желісінде кең тарап кеткен бұл фотоларды көрген қала тұрғындары немқұрайлы қала алмады. Мойнына қарғыба байланған қыз бала бағананың жанынан ұзап кете алмаған. Бұл суреттер әлеуметтік желілерде жарияланған соң полиция қызметкерлерінің алаңдаушылығын туғызған. Шенділер Бұқар Жырау даңғылы көшесі бойында рейд жүргізу барысында кәмелетке толмаған балаларды ұстады. Олар жол бойымен жүріп, қайыр сұраумен айналысқан. Балалар орталық полиция бөлімшесіне тапсырылды. Ұсталғандардың ішінде 11 жастағы бір бала, 2 қыз баланың бірі 6 жасар, бірі 4 жасар, ал 4-ші бала 5 жаста екен. Балалар өздерінің толық мекен жайымен өздері жайында ақпарат бере алмады. Ұсталғандардың арасынан бағанаға байланып тұрған қыз анықталды. Бүлдіршін өзінің бағанаға ойнап байланып тұрғанын айтты. Балалар бір-бірін байлап ойнайтын көрінеді. При выяснении обстоятельств старшая девочка пояснила, что... Тергеу барысында ұсталған ересек қыздың түсіндіруі бойынша базар маңында жіп тауып алып, сонымен бірі-бірін байлап ойнап жүрген екен. Оның айтуынша сол сәтте анасы дүкенге кіріп кеткен көрінеді. Бейтаныс ер азамат 2 қызға келіп, оларды суретке түсірмек болған. Алайда қыздар тек 50 теңге берем дегенде суретке түсуге келіскен.
Столган балалар үшін ендігі үй Теміртау қалалық бейімдеу орталығы болады. Ал көпшіліктің қызу талқылауын тудырған суреттің авторы анықталып жатыр. Өзгеде жаңалықтар жөнінде. Қарағандыда кешенді медициналық орталық салынбақ. Оның құрылысына шамамен 12 миллиард теңге қаржы керек. Бұл ауруханалар кешенінің құрылысы 2019 жылдан басталады деп жоспарланып отыр. Көп салалы медициналық мекемеде адамның дене мүшелерін ауыстыратын ауруханада іске қосылмақ. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов жаңадан іске қосылып жатқан нейро оңалту және қан тапсыру орталығына барды. Онда облыс әкімі медицина мекемелерінің жұмыстарымен және болашақтағы жоспарларымен танысты. Облыс әкімі нейро оңалту луч орталығына барды. Мұнда емделушілердің жүйке-жүйесі заманауи технологиямен тексеріледі. Атап айтқанда инсульт, инфаркт, бас аурулары сияқты түрлі жүйке дертін емдеу шаралары қарастырылған. Ерлан Қошанов эрготерапия, физиокабинет, сумен емдеу бөлімдерінде болды. Ондағы механикалық және дене шынықтыру сауықтыру құрылғылары мен дәрігерлердің арнайы жұмыс істеу тәсілдерімен танысты. Оңалту орталығы 2 ай ғана бұрын мемлекет пен кәсіпкерлердің бірлескен жобасы арқылы ашылған. Денсаулық сақтау басқармасы басшысының пікірінше, оңтүстік шығыста қан тапсыру орталығының жанынан кластерлік медициналық нысандар салынбақ. Жаңа медициналық мекемелердің жобасын жасауға биыл қаржы бөлінген. Құрылыстың құны алғашқы жылы 7,5 миллиард теңгеге бағаланған, алайда дағдарысқа байланысты белгіленген сома өсіп кетті. Документации в следующем году будут начаты. Келесі жылдан бастап көп салалы ауруханаға республикалық бюджеттен қаржы бөлу жағы қарастырылмақ. Менің ойымша 2019 жылы міндетті түрде басталуы керек. Аймақ басшысы жобаны жалғастырыңдар деп айтты. Біз жұмысты әрі қарай атқара береміз. Көп салалы медициналық нысанды салу идеясы 1991 жылы басталған, 2008 жылы жоба қабылданды. Сметалық жобаны Шымкент граждан проекті компаниясы жасады. Қазақстанда мұндай кешенді аурухананың баламасы әзірге қолданыста жоқ. Кешенді медицина мекемесінің аумағы 8 гектар болмақ. Проект отличный, во многом отличается от аналогичных проектов в Казахстане. Нет, вновь построено. И оптимальная кубатура, оптимальная квадратура, отопление. Қарағандыда кәсіпкерлер мен мемлекеттің бірлескен медициналық нысандарды тұрғызуға арналған 9 жобасы бар. Облыс әкімі басқарма басшысына инвесторлармен кездесіп кедергілерді анықтап, бұл шараларды әрі қарай дамытуды ескертті. Ержан Нұрлыбаев тапсырма бойынша аталған жұмыстар жақында ұйымдастыратынын атап өтті. Жаңабек Нарев, Олжас Қабасов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Экспо 2017 халықаралық көрмесін қарағандылық ірі кәсіпорындар мен бірқатар мекемелердің қызметкерлері тамашалап қайтпақ ниетте. Қазірдің өзінде үлкен көрмені тамашалауға арқа аймағындағы барлық өндіріс ошақтары қызығушылық танытып отыр. Ал өз кезегінде мекеме басшылары қызметкерлер үшін де жолдама билеттерін сатып алып қойған екен. Бір ғасырға жуық уақыт жұмыс жасап келе жатқан машина құрастыру зауыты республикамыздағы ең ірі өндіріс ошақтарының бірі саналады. Бар әлемнің назар алып отырған халықаралық көрмеге зауыт басшылығы да қызметкерлер үшін жолдама билеттерін сатып алған екен. Зауыт басшылығының пікірінше әрбір өндіріс ошағы экспоны жай ғана көріп қана қоймай, өздеріне керек жаңа технологиялармен танысып, қажеттерін пайдалану керек дейді. Мы знаем, что с 10 июня текущего года биылғы экспо көрмесі Қазақстанда өткелі отырған ірі оқиғалардың бірі. Еліміздің азаматы ретінде біз де бұл шараға белсене қатысуға міндеттіміз деп ойлаймын. Сол себепті де біздің зауыт қызметкерлері үшін арнайы билеттер сатып алдық. Бұл көрмеден күтеріміз көп әрине. Экспо аяқталған соң еліміздің дамуында үлкен үдеріс болады деп сенемін. Экспо 2017 көрмесін тамашалауға құлшыныс танытып отырған тағы бір ірі мекеме Центр геосъемка. Аталмыш компания республика аумағындағы ең ірі геологиялық барлау жұмыстарын жүргізетін бірегей орталық. Болашақ энергиясы тақырыбында өтетін көрмені тамашалауға аталмыш компанияның барлық қызметкерлері барады деп жоспарлануда. Геологиялық барлау орталығының мамандары да эксподан өз салаларына қажетті жаңа технологияны кездестіріп сатып алуға ниет білдіріп отыр. Сондықтан да мынау экспоға болашақ қуат деген біздің геологтарға өте қызықты болайын деп тұр. Сондықтан да сол біздің мынау болашақ геологтар, бізде жас мамандар көп, сол жас мамандар болашақ үкіметіміздің болашақ геологтар көрсін деп, соны танысын деп, сол мекемеге көрмеге біз 100 билет сатып алдық. Енді экспо деген жаңағы
бүкіл әлемдік деңгейде болып жатқан үлкен көрме. Бұл көрмеде жаңа бүкіл әлем жиналады. Өз ашылған жаңа жобаларын нетеді, көрсетеді. Көрмеге біз баратын үлкен мүмкіндік туып тұр. Бүгін бізге біздің организациямыздың арқасында үлкен жаңа бізге жолдамалар беріліп отыр. Айта кетейік, аталмыш компаниялар қазірдің өзінде 100-ден аса билет сатып алып қойған екен. Алдағы уақытта да қызметкерлердің сұранысына қарай жолдама билеттеріне тапсырыс береміз дейді. Жанайдар Майкен, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шаһарымыздағы Орлов көшесінде 40 жыл бойы қоқыс тазартылмаған. Таудай болып бой көтерген қалдықтардан зәрезап болған тұрғындар қала әкімдігіне бірнеше жылдан бері шағымданып келеді. Мәселе биылғы көктемде ғана оң шешімін тапты. Аймақты абаттандыруға жауапты мекеме жұмыскерлері өткен ғасырдан бері жиналып келген тұрмыстық қалдықтарды сыртқа шығару үшін 3 күн бойы тынымсыз еңбек еткен. Қырық жылдан бері Орлов көшесінің тұрғындары жиналған қоқыс көктем келсе төңіректі қолаң сайысқа бөліп, халықтың таза ауа жұтуына мүмкіндік бермеген дейді. Ендігі міне таудай болып көрінген үйіндінің соңғы төбешіктері сыртқа шығарылды. Тұрмыстық қалдықтан қатты шаршаған жергілікті тұрғындардың бірі Игорь Цян. Игорь мұнда көп көлемдегі қоқыстың жиналуын тұрғын үйлердің аулаларында арнай жәшіктердің болмауымен түсіндіреді. Как проживаю здесь в течение 12 лет. Мен Орлов көшесінде 12 жылға жоқ уақыт тұрып келемін. Осы аралықта бұл көшеден қоқыстың сыртқа шығарылғанын көрген емеспін. Мұнда тұратын халықтың басым бөлігі қарт адамдар. Олардың әрқайсысы жеке-жеке қоқыс жәшігін сатып алуға қауқарлы емес, өйткені ол жәшіктің құны 40 мың теңге. Көше тұрғындары жалпыға ортақ қоқыс жәшіктерін орнатуды талап етуде. Жергілікті шенеуніктер болса, аталмыш аймақ жеке меншік сектор болғандықтан мұндағы тазалыққа абаттандыру бөлімі жауапты еместігін айтады. Дегенмен мәселені шешудің жолы жоқ емес. Қоқыс жәшігін орнату үшін жергілікті тұрғындарға жиналып, қалалық әкімшілікке өтініш білдірулері керек. Қажетті құжаттарын рәсімдеп, ай сайын қызмет ақысын төлеуге келісім берсе, мұндағы тұрмыстық қалдықтар уақытылы сыртқа шығарылып тұратын болады. Выделены бюджетные средства на ликвидацию несанкционированных свалок. Ағымдағы жылы жеке меншік аймақтарда пайда болған қоқыс үйінділерін жоюға бюджеттен қаражат бөлінді. 3 күннен бері Орлов көшесінде тазарту жұмыстары жүргізілуде. Бұл тұрмыстық қалдықтар көп жыл бойы тұрғындар өздері жинаған. Көріп тұрғандарыңыздай, бірен-саран үйлерде ғана қоқыс жәшіктері орнатылған. Бұл көшедегі үйлер жеке меншік болғандықтан әр үйде жеке қоқыс жәшігі болуы тиіс. Тау-тау үйілген тұрмыстық қалдықтардан тиімді түрде арылу елімізде әлде мүмкін болмайтыр. Алайда тұрғындар қоқысты мынадай арнайы жәшіктерге лақтырғанда дәл осында үйінділер болмас еді. Аяжан Ералықызы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Одан әрі жалғастырайық. Сот отырысында шағымданушылар мен арнайы шақырылған адамдардың өздері құқықтық талаптарды орындамайды. Заңгерлер сотқа дайындықсыз келеді. Мемлекеттік мекемелердің сотта қаралған істері бойынша 230 рет заң бұзғандығы тіркеліп, 330 іс қайта тергеуге жіберілген. Сот шараларының дұрыс орындалмауына байланысты 11 мекеме басшысының әр қайсысы 700 мың теңгеден айыппұл төлеп, әкімшілік жазаға тартылған. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Соңғы 2 жылда мемлекеттік мекемелер сот шаралары барысында тиісті талаптарды ескермегендіктен қаншама рет қарсы жақтан жеңілген. Алайда олар құқықтық талаптарды ескермейді. Прокурорлардың айтуынша білім және денсаулық саласында құқық бұзушылықтар жиі болады. Заңгерлердің дұрыс дайындалмауынан сот актілері кейінге қалдырылып, мемлекетке шығын келеді. Қазіргі таңда үлкен сот даулары болып жатыр. Мына Жезқазған энергосбытқа қатысты мемлекеттік мекемелер Төленген артық соманы өндіру жөніндегі талап арызды беруде, бірақ оған қатысу, немесе талап арызды сапасыз дайындау кездесуде, нақтылап айтқанда қандай соманы өндіру керек екен, өздері нақты айта алмайды. Соңғы 2 жылда мемлекеттік сатылымының заңсыз атқарылуы және борышкердің қарызын төлемеуі 1300-ге дейін көбейген. Сондай-ақ жергілікті әкімдердің арыздануы мен шаруашылықтардың ретсіз жұмыс атқаруы, коммуналдық меншікті қызметтер сияқты істердің толық тексерілмеуі салдарынан 40-қа тарта іс сотта қараусыз қалған. Сотқа түскен жергілікті атқарушы биліктің 42, құқық қорғау органдарының 4, денсаулық сақтау 23 және білім мекемелерінің 15 ісі бойынша заңдық талаптар ескерілмеген. Мы находимся на верном пути. Я говорю, что сейчас уже есть.
Biz bu şaralarda bir yolga koyup jatırmız. Hazırdın özünde jaksı neticeler bar deyip aytuğa boladı. Bas prokurordun tapsırmasımen prokuraturanın jene korkuşlardın aşık jene dırış şımsı devine akbal jasauğa tırsamız. Sotka, sot isterine cevapsızlık ben karaga mekemelerge eskertip jasalat. Yendi prokurorlardın şeşimmen zanlıq talaptar doğrundamağın kuzurlu organlarına tertiptik, akımşilik jene kılmıstık jaza tağayındalmaq. Жаңабек Нарыф, Олжас Қаббасов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда 3 айдың ішінде 39 жол көлік оқиғасы тіркелген. Салдарынан 4 адам қаза тапты. Оның ішінде адам өліміне әкеп соққан бір жол көлік апаты қоғамдық көліктің қатысуымен болған. Апаттың алдын алу мақсатында жол сақшыларының қатысуымен автобус шарасы ұйымдастырылды. Бұл жолғы тексеріс барысында да бірнеше жол жүру ережелерін бұзу оқиғалары анықталды. Жол көлік оқиғаларының алдын алу мақсатында жол сақшылары 3 күндік тексеріс жұмыстарын жүргізді. Автобус деп аталатын жоспарлы шараны полиция қызметкерлері дәстүрлі түрде жыл сайын ұйымдастырып тұрады. Проводят усиленные отработки по общественному транспорту. Также отработки. Мұндай алдын алу шаралары бізде жыл сайын өткізіліп тұрады. Биылғы жылы 39 жол көлік оқиғасы тіркелген болатын. Осы апаттарды болдырмау үшін бүгінгі таңда алдын алу шараларын жүргізіп жатырмыз. Жүргізушілер жол ережесін бұзған жағдайда оларға 10-нан бастап 20 айлық есеп көрсеткіші бойынша айыппұл салынады. Жол сақшыларының бұл жұмысы жолаушы тасымалдап жүйткіген қоғамдық көлік иелерін қуанта қоймағаны анық. На график в первую очередь, конечно, влияет это по времени. Мұндай жұмыстар біздің күнделікті берілетін жұмыс кестесіне кедергі болады. Сонымен қатар бізді күнде таңертең жұмыс күнінің алдында автокөлік паркінің мамандары тексереді. Біз үнемі жол ережесін сақтауға тырысамыз әрине. Қоғамдық көлік жүргізушісінің тәртіп бұзбаймыз дегені шындыққа жанаспады. Себебі полиция қызметкерлері 2 күннің ішінде ғана жол жүру ережесін бұзған 50 фактіні анықтаған. Тіпті кейбір жүргізушілер ереже бұзып тұрып, жол сақшысының сөзіне құлақ аспай, тоқтамай өтіп кетіп жатты. Ереже бұзған автобус жүргізушісі әрі қарай жұмысын жалғастыра береді дейді тәртіп сақшылары. Тек соңғы аялдамада полиция қызметкерлері хаттама толтырады. Сондай-ақ көлік құралдарын техникалық жағдайын тексеру жұмыстары жүргізіледі. Егер де қоғамдық көлік техникалық ережелерге сай болмаса, жолаушы тасымалдаудан шектетіледі. Айдар Дәуренұлы, Олжас Ғаппасов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Арнамызға келіп түскен айшықты ақпараттардың легіміне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше, аман сау болыңыздар.